Маңғыстау облысының Бесшоқы ауылында балалардың улану себебін тексеру ел үкіметінің бақылауына алынды. Премьер-министр Олжас Бектенов жағдайға байланысты денсаулық сақтау, оқу-ағарту министрлерін Маңғыстау облысы әкімінің есебін тыңдады. Қазір 83 бала ауруханада жатыр, екеуі жансақтау бөлімінде. Жалпы 460 бала дәрігердің бақылауында. Оқушылардың жағдайы тұрақты, барлығына қажетті медициналық, психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Сондай-ақ Бесшоқы ауылындағы нөмірі 8-ші мектепте тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Үкімет басшысының тапсырмасымен бір ай ішінде республикадағы барлық мектептердің асханаларында санитарлық-эпидемиологиялық талаптардың сақталуына мониторинг жүргізіледі.